интернет жарнамада ең қиыны өз клиентіңізді табу. Келісесіз бе? Егер де сізді де осы сұрақ мазалаған болса, бұл видеоның соңына дейін көріңіз, мен сізді мазалатқан сұраққа жауап беруге тырысып көретін боламын. Сәлем достар, менің есімім Айбек Өжікен, мен кәсіби интернет-маркетологпын. Иә, шынымен де интернетте жарнама берген кезде көп жағдайда жарнамаңыз ешқандай нәтиже әкелмейді. Сіз ақша төлейсіз, сізде заявка бар, бірақ сатылым жоқ. Не істеу керек? Жалпы интернет жарнама негізінен екі бөліктен тұрады. Осыны есте ұстауыңыз керек. Бірінші бөлігі ол креативті бөлім деп аталады. Бұл жерде сіздің салатын видеоңыз, салатын баннеріңіз әдемі, адамды қызықтыратындай болу керек. Екінші бөлігі ол таза техникалық бөлім деп аталады. Яғни жарнаманың баптауларын қалай дұрыс орнату керек. Қайткенде сізде нәтиже болады, қайткенде сізде заявкалеріңіз сапалы болады. Осында екі бөлімнен тұратын үлкен қызық сала бұл интернет маркетинг деп аталады. Егер де осы саланы толығымен үйренгіңіз келсе, және осы саладағы менің 3 жылдық тәжірибемді пайдаланғыңыз келсе, мен сізді өзімнің жеке коучингіме шақырам. Бұл коучингте біз сізге арнайы нұсқаулықтар беру арқылы қадамдарды басқыза отырып, нәтижеге қалай жетуге болатындығын үйретеміз. Коучингте сіз таргетинг жарнамасын толығымен, фишкаларымен қоса үйренесіз, сапалы заявка алуды үйренесіз. Сонымен қатар іздеу желілеріндегі, әсіресе Google-дағы контекстік жарнама фишкаларымен қоса үйреніп шығатын боласыз. Мен коучингтің программасын осы видеоның астына толығымен жазып қалдыратын боламын. Асықпай оқып шығыңыз. Егер сізге менің коучингім ұнаған болса, осы видеоның астына комментарийге өз номеріңізді қалдырыңыз. Мен сізге міндетті түрде хабарласатын боламын. Мен сізді өз коучингімде күтемін. Сонымен қатар ескерте кетейін достар, коучингке жазылатын болсаңыздар, Binar.kz деп аталатын менің видеокурстар жинақталған сайтымда барлық видеокурстарды мен сізге сыйлыққа беретін боламын. Сонымен достар, коучингте кездескенше.